elimizde bolatın bugün halktaki referendum konstitusiyaga baylanıştı. Men tolgandıratın iki mesele var. Birincisi konstitusiyalık sot turalı mesele. Konstitusiyalık sot bizim atazanda bolu mindetti. Bol öte kerek dünya. Her adamın hukuku korgolat degen dünya. Al endi ikinci mesele men tolgandıratın ol kazak tili mertebesi. Biz tilde, dinde, kazak tilini, edebiyatı, müzikanı bilmesek atımız kazak olan ne payda? Sonuçtan o sekiz meseleni men erekşe aytıp kelemin. Bu referendumdu jarıyalagan beri bärimiz oylanıp jürmiz, tolganıp jürmiz. Bizim prezidentimiz aytkandai bu jerde her adam, her saylaушы özünün suraktarın bärin kosup ortak жиңген қол шығаруымыз керек. Бұл қазақ үшін үлкен бір көптен күткен аңсаған армандарының бірі деп айтуға келеді. Енді тәуелсіз елімізде жүрміз ғой, енді нағыз демократиялық ел болуға тағы да бір қадам басып жатқан сияқты. Сондықтан әрбір азамат өзінің құқығын қорғайтындай деңгейде болу керек. Референдумда барлық қазақтың жастарын белсенді болуға шақырамын. Неге десеңіздер, жай қарапайым нәрсе. Әр адам, мен мысалы мен өзімді алатын болсам, өзімнің жалпы заңды тұрғыда өзімнің құқықтарымды негізі кейде қорғай алмайтын. Мына қазіргі саяси өзгерістер жақсы өзгертулер болып жатыр ғой. Осы бастан белсенді болайық. Жалпы еліміз қай бағытта қандай деңгейде қозғалып жатыр? Бірлесу керек, бір болу керек, яғни бірге даму керек. 5-ші маусым күні елімізде маңызды елеулі оқиға орын алғалы тұр. Референдум өтеді. Біздің ата заңымызға көптеген өзгертулер енгізіледі. Жаңа Қазақстанға деген алғашқы қадамдарының бірі. Ол референдумда өзгертулердің барлығы біз үшін, қарапайым халық үшін жасалған. Сондықтан құрметті достар, 5-ші маусым күні міндетті түрде референдумға қатысып, өз таңдауларымызды жасайық. Ол референдумға әрине мен де қатысам. Референдум өзіме қатты ұнап тұр. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев осындай үлкен өзгерістер енгізіп жатқанда мен көңілім жай тауып тұр. Сот жүйесінде үлкен реформа, арасында сол сот жүйесіне керек деп ойлаймын. Осына бір толық реформалатса, мен ойлаймын, Қазақстанның бір болашағы жарқын болады деп. Жалпы бұл реформа өте қазаққа өте қажет. Сондықтан осы сәтті пайдалана отырып, барша қазақ елін, ағайындарды 5-ші маусымда өтетін референдумға шақырамыз. Келіңіздер, бұл өте қазақ елі үшін өте маңызды.